абыса қазір өзін анық аурудай сезеді денеде езіліп қалған сал сүйек еріксіздік бар бар бойын жер тартқандай тоңу онан сайын бойын ағаштай сірестіріп қатырып барады ішкі жүрек қолқада аяздан қалтырағандай ма өмірден анықтап күдер сағаты алыс емес сияқты бірақ әлденеден жүрегінде сол өлу өшу қалынен үркіп қорқу жоқ қайта жетсе жетсін келсе келсін дегендей үсіну бар өзінің осы сезімін аңғарумен ілес абай кеше ғына көңілінен өткен боран қуып кеткен екі бір ыстық сағыныш шағын соңғы рет қалды. бірі күндей мейірлі ғазиз анасының тірлігін ойлаған шағы екіншісі өмірде өлім сағатына шейін ұмытылмай сана сезім өшерде ең соңғы рет жалын атып бірдің өзі бөп көз алдына ай жүзімен күліп келетін тоғы жанын ойлаған шағы еді енді сол өлген өшкен ғазездері тағы ойға түскені абай жанымен соңғы рет қоштасқаны болар ма өлім тақау ма деп ойлаған абай ойқы тынымынан тиылып ауыр мұңда жүлеп күрсініп отыр дәл осы шақта қас қарайып бара жатқан абай құлағына бір жалғыз айға естіліп қалды ол елең етті ойымның шатасқаны болар деп үндемеді Жолдостары бүктісіп қасында ұйықтап жатыр екен аздан соң жаңа ғайғай тағы естілді анық адам даусы кім де болса адамзат болса бұл жолаушылар қазір жылап көріскендей болатын ғайғай -ғай мен ілес абай орыннан секіріп атқып тұрғанда өзін ауру шығармын дегенін орынсыз екен деп білді тұра сала қатты ғайрып шырқап -ғай салды әлеусіреп қалған аттар мұның айғайына қос құлақтарын қайшыланта қадап бастарын жерден жұлып жұлып алысқан еді ербол мен екі жігіт оқыс айғайдан үрке шошып ат қып тұрысты ербол абайғасына ұмтылып кеп не бол абай Кім ғайғайладың» деп абайдың жүзіне таңдана қарап қапты сұраған ба дегендей жоқ абай жүзі сергек екен жолдастарына бұрылып айғайлаңдар жаңа бір кісінің қатты шырқаған үні естілді айғайлаңдар деді желдің шуы әлі де түк басылған жоқ екен бірақ төртеуі үн қосып тұрып ұзақ ұзақ қатты ғайлады. дәл сол кезде ақ боран ішінен жел жақтан бұлардың көз алдына бұлыңғыр үлкен қора көріне берді келер сәтте әппақ дүниенің ішінен айқындап бадырайып қастарына ағыза шауып бір атты кеп қалды зор денелі үсті аппақ қар болған ақ боз атты жанында семіз баран жылқы қосары бар бұл адам қуан айғайлап Уай, бармысың тірімісің жандарым ау деген сергек сөзімен жетіп келіп аттан түсе берді келген кісінің үнін алдымен тыңдаған абай еді Айғайлап қуанып әбілғазы айналайын әбілғазай қайдан кеп едің деп жүгіріп барып құшақтай алды ол Аныға әбілғазы еді қайдан келуші ем сендерді іздеп келем иә құдай әмісе жолды қыла көрір. Мұна уақыт түтектің ішінде сендерді табам деген үміт бар ма әйтеуір жандармен үйде тыным табалмай шыққан бір далбасалық Сүгінің амансыңдар ма Сүп қалғандарың жоқ ба? аттарың тың ба тез атқа мінеміз түн болмай жылынатын жай табайық деп бәрін өзі билеп кетті Шәкемен баймаған бет қуана жүгірісіп біраз тыңайып қалған аттарды жетектеп алып келді бар жүргінші аттарына тез мініп әбілғазының артынан еріп желе жортып тартып берді жүргіншілердің бұл кезде келіп тірелген жері машан тауының желке тұсы екен алда әбілғазы бастап жортып келеді оның қасында қатарына лесіп, әңгімелесіп келе жатқан ер бол. Әлігінгі тың ширақ басып келе жатқан құла жирен атын абай алдың кекеуінің артына тақау бастырып ілестіріп қатты бір меңзеңде келеді өзінің ауру сауын да айыраалмайды өне бойы соққы жеген кісідей мылжа -мұл жа. айналадағы дүние де бұған таңға жайып қалды. кейде абай жүріп келе жатқан сияқты емес жолдың екі жағы тау сияқты да сол таулар жартастан бұған қарай өздері сырғып жылжып қиыс өтіп келе жатқан сияқты сондайлық ойды мейді пәңгірткен сүлдір ғана келе жатқан күйде кейде абай ұйқы ояудың барлық пен жоқтықтың арасына шомғандай өзіне өзі қатты таңданады сәл уақыт сана оянса ұйқы мен шаршау жеңді ме болмаса аурумын ба деп мұнар ішінде шала бір ойлар ойлайды оқта текте бұған алдына келе жатқан екі аттының үзік үзік сөздері әбілғазыға жанасалап жүріп келе жатқан ер бол, ау қалай таптың бізді келің бар ма осындай ақ шұнақ боранда адасқан адамды табамын деп есі бар кісі іздеп шығар ма дейді атама мені бүгін кісі демей, осы жонның қасқыры десеңші қасқыр да боранда іздегенін таппай кезіккенін алады қой. мені жаны ұшырған шығар абайды кешелер жиреншіге алдатып жүргенде қиянат қылдым -ау деп ішімнен сол жаманшылығымның өтесінен бір қайырармын деп ем содан кеше түске жақын боран басталарда мен сендердің адасатындарыңды білгемін. ботақан басында жел алғаш қатайып басталғанда сендер әуелі бір үйіліп тұрып қалдыңдар сонда мен шақпақтың жотасынан биікте тұрып қараларыңды көргем егер сендер адаспасаңдар жолымыз жыландының сыртында түйіссе керек еді түйіспедік соның арты боран болды да дүниені ақ шымылдықпен жауып алды сендердің адасқандарыңды білдім желді аңғармай көксеңгірге керей жеріне қу далаға тартып кетті деп ойладым біз болсақ кеше дер кезінде есболат қарасуына жетіп қондық түн бойы айғай салып ат беріп белгіде жасадық бүгін сол жерде қалуға болмады отыны бұдыры жоқ қу тақыр екен содан қосты көшіріп жетсеңдер машанға қон болмаса жолда бұғылуға түне дедім де өзім таң атқалы күні бойы қос аталып сендерді іздеуде болдым ал сонда қайдан кездестіремін деп іздедің кездестіремн деу қиын еді тек бір жорамал ойлағаным сендер естен айырылып адассаңдар онда дауа жоқ ал бір бетпен тартып адассаңдар онда барып барып бір шақта ескіреді де кешегі желдан қарып бетті дұрыс белгілеп қайта тартасыңдар дедім сонда не бұғылының не машанының сұртынан шығу керек деп дол барладым да күні бойы осы сырттықта арлы белі үш рет жортып шықтым айғайлағаным жаңа осы машан желкесіне соңғы рет іліне бергенде көз байланып бара жатса да іздеріңді кестім кесе сала да, сонымен жортайын дебем, боран тақыр жерде ізді көміп тастап отырыпты содан шапқылап отырып беттерің аңғарлап бір шай бойы үзбей айғайлап келе жатыр едім деді сонда өзің адасам деген ой бар жоқ па ба, әбілғазы сен тегін адам емессің кем қойса бақсы боларсың әбілғазы күлген жоқ бұл өзінің құмалақшы болжағыш күшіне бабамнан қалған деп сенетіні де болатын бірақ күздің айсыз қараңғы түнінде дауылды жауынды түнде керек болса жалғыз түп тобылғыны жалғыз шоғыр қарайғанды табалатын қыста ат құлағы көрінбейтін ақ боран бір жұма өзілмей соқса сол бір жұма бойында тоқтамастан жол тартып отырып атқа ноқтай жаза баспай барам деген жеріне ат тұмсығын аумай кептіреп дәл шығатын бұл қасиетін ол сәугейлік демейді ер ерболға сырын айтып біледі. менің адаспауым бақсылық емес бір соқырдан аса бір есті қарттан соқыр көршіміз тоқпайдан оқыған сабағым бар еді сол кісі екі ауылдың арасына кейде қиын асудан асып жауын шашынға да қарамай жалғыз өзі жүре беретін соқыр болғанда саңылау жоқ су қораңғының өзі еді құданың құдіреті таныш жер ғана емес кейде көрмеген жеріне де жерге жерге шейін адаспастан аумастан тура баратын тоқау қалай жүресің дегенімде сол кісі сені бастайтын жол болса мені бастайтын жел дейтін жел жетектейтін рас бірақ әсіресе кеудесі жетектейтіндей көрінуші еді қара түнді жауында ақ боранды қыстауылында, бізде сол соқыр тоқпаймен тең боламыз бірден желге асағатты қатты ден қою керек одан ары көзім бар демеу керек көңілдің көзіне бастату керек міне Мені менің бар сыр сиқырым осақ деді ендігі барыста ербол әбілғазының бұларды қай жерге апаратыны қандай ниеті барын сұрап еді әбілғазы барлық топты тосып біраз иіріп тұрды да жігіттер сендердің суықтан қатты жаураған жайларың бар көрінеді өзіміздің қос түздеп табайын деп келе жатқаным жоқ жаман жақсы болса да осы машанның салаларын қыстайтын жуантаяқ мотштың бірлі жарым ауылы болатын соның біріне жеткізіп үй күйі жаман болса да жылы қазан аспанның жанында жан шақыратын жайға жеткізейін деп келем қайда кімнің ауылы бар екенін білмеймін осы тұста дәл осы біз келе жатқан өзекке соңғы жылдар мотыштың бір әлді ауылдары да қыстау салды деп еді соның біріне кездесемін бе бі? Әйтеу бүгін түн жылы жерге жеткізіп өздеріңе жан шақыртам деген жолаушылар қатты тоңып жаураған ажар мен әлсіреген үнменен баста бастай бер тек дегенің болсын тек бір баспанаға жеткізсең арманымыз жоқ ендігі жүріске шыдадық десіп барлық еріктерін әбілғазының өзіне берген осымен тағы да қатар уақыт үнсіз желе жұртып қалың қарадыр ішіндегі терең шатты тоғайлы өзекті құлдап келе жатқанда бұлардың алдынан шәу етіп үрген ит даусы естіліп қалды жүргіншілердің қуанғаны ала бөтен еді арасында біреулері иә тәңір бере көр, иә құдай ақсар бас, қалдық па ба жалдан десті қар қалың бір шоғыр қайыңды жүргіншілер орап айналып кең қойнауға шыға бергенде алдарынан жаңағы иттер үні көбейіп шықты араларында зор үнді үлкен төбеттердің барпылдап үрген тау жаңғырықтырған зіріі естілді әбілғазы атын борбайлап шаба жортты өзгелерден ұзап барып тасты тақыр қара іліне берді деп тұра қалды абай мен ербол қатты желіп қатар келіп әбілғазының қасына тақай бере төменде жап жақын жерде қызарып тұрған терезенің отын көрді Ер ел ел қайран ауыл айналайынның елі тептәлі жатқан да жоқ деп ербол шәке мен баймағамбетке даурығып хабар етіп жатыр терезесі көп өзі үлкен қыстау мынау бір ауқатты ғой жолымыз болған екен жігіттер деп әбілғазы да қатты қуана сүйсінді бар жүргіншіден өзі бұрын келді есік алдына аттан түсе бере жаяу күсі кіретін жабық есікті дүбірлетіп асыға қағып тұр абай аттан қалай түскенін білмейді шылбыры қолынан түсе бергенде баймағамбет алып кете берді денесі ағаштай боп қатып сіресіп қалған сияқты қозғала алмай сілейіп тұрған халінде шәке тақап кеп қолынан ұстап сүйеп қана қозғалды жер дүние қорасы мен аттары мен, абайдың көз алдында шыр айналып бара жатқандай екі құлағы шыңылдап сөзді де естіртпейді тек үзік үзік аңғарғаны үйден шыққан бір екеу мен әбілғазы ербол сөйлеседі мотыш доғал найман деген ұғымсыз бір аттар ғана құлағына келеді әбілғазы алға түсіп ауыл кісілері соны бастап Ұзым қаранғы қараңғы мен жолаушылар шұбырып келе жатқанда түкпірде қараңғыда қызыл сәуле беріп бір кеңесік ашылды ар қарсы жүрген бір әйел даусы отауға кіргіз үлкені ұйықтап қалды отауға кіргізсін дейді деген бұйрық білінді қараңғы даланда зорға қозғалған абайды шәкемен баймаған бет екі жағынан сүйеп келіп далан түкпіріндегі кең ауыз үйге қазан аспасында әлі бүгін жалындап жанған от бар тыныштықта кешкен жылы мекен адам жайы өзінің ыстық лебін атты қазанда сылған жылқы етінің есімен, сарғидың аштылау түтін қоңысымен қарсы алды ауыз болса да кең таза төрінде үлкен қос терезе көрінеді сырмақ алаша таза төсеніштері де бар қонақтарды қазан аспа жанында тұрған қарттан қызметші әйел мен аспазшы еркек тосып тұр тыстан бастап келген еркектің біреуі желбегей шапаны бар жүрісіне қарағанда жылпош жас сияқты сол жаңағы ауыз үйдің ішіне түгел кіріп болған қонақтарға оң жақтағы төр үйдің есігін ашты ол бөлмеде табалдырығынан бастап жап жаңа қызыл жасыл тақыр алаша төселген ар жағы түкті кілем манатпен оюланған әдейі сырмақта та Кен, жарық аса бір көрікті жай екен алда келі жатқан әбілғазы болдар бұрын көрді олар оң жақта биік төсектің жанында тұрған үй амандасып төргі қарай өте берді енді есіктен атты бабай кіріп еді артынан оны сүйей шәке қоса кірген еді абай әуелі оң жақтағы шашақты қызыл шымылдықты көрді қалың құс төсек Құш жастық пен кісі бойында боп жиылған сәнді сүйек төсекті де көз құрымен шолып өтті енді үй көзі түсе бергенде қатты аңырып «Ах, жаным ау өзіе деп шалқылап құлай бергендей болды төсектің аяқ жағы мен қырлы пештің аралығында бір әйел тұр ақшыл көйлекті қара кемзалты кимешек шаршылы сұлу келіншек абайға жан ұшырғандай ұмтыла берді арқасында қалың шолпы шылдыр шылдыр етті жасаған ау абаймысыз құдай ау сізді де көретін күн болар ма еді бауырым ау деп кеп абайды құшақтай алды шолпысы қатты сылдырай шалдырап кеп абай құшағында өнешті. сол шолпы сылдыры шығысы мен көзін жұмып тыңдап есі ауғандай құп қу абай тұр босағаға сүйеніп қап мұның мойнынан құшақтап өксіп жылаған келіншектің алдында құлап түскендей буыны қалтырап бар сүлдірі кетіп тұр келіншекті икемсіз қолымен құшақтайын десе дәрмені жоқ тек аймалайды сөз қатуға тамағын бунаған жағын қарыстырған бір тас түйін тұншықтырып барады Төргі жетпей келіншек құшағынан босамай сол есік алдына абай бүгіліп құлай берді төргі шығып отыра берген ербол әбілғазылар үсіп жаурап кеп талықсы бауырып ауырып кеп еді ауып кетті ау десті абайды бар жолдастары боп төрге алып кеп төсекке сүйеп отырғыза берді шәке белін шешіндіріп жатқанда сырт киімін баймаған бет тартып шешіп кеудесін аша берді келіншек иә құдай ау не дейді дертпен келіп пе деп биік төсегінен үлкен кестелі ағы жастықтарды алып абайдың артына құлатты сыртқы қалым күпіден күзен үшіктен абайдың бойын арылтып ішкі мешпесінің омырауын бұрынғыдан да шат түсті қасына құрақ ұшып қалып көп білезікті ақ мен абайдың маңдайын басты бір қолымен алдынан омырауынан құшақтап аймалап жүр абай ақырын ғана көзін ашып өз омырауындағы келіншектің қолын ұстап соны көзіне басты жып жылы алақанын аузына келіп үнсіз жабысып сүйгенде келіншектің жұп жұмсақ қолының сыртына жігіт көзінен аққан кесек ыстық тамшылар қат қат түсті тіл сөз емес жан сөзіндей құпия сыбыр абай кеудесінен шыққанда жаным, арманым жоқ, шоқ. алсын деп қана бір тыныс сатып, үнешіп тоқтап қалды абайдың қасында тұрған ерболдың тоғыжанды танығаны осы еді қалқам ау қуатым ау не дейді тоғжанбысың сен деп ұмтылып кеп тоғыжанмен көрісе берді мен ерболың ғой алтыным деп ол да жылағандай босаңсып құшақтады абайдың қасында иығы дірілдеп өңі әппақ боп екі көзіне жасы мөлдіреп толған тоғыжан Ерболды қатты құшақта бап, еңіреп жылап жіберді бұл абайды құшып жылайтын өксігімен жас еді абайларды тыстан кіргізген екі еркек осы үйде олар таңырқап салқын томсанып тұр еді ербол мен тоғызжанның көріскенің көрген жерде көңілдері жай тапқандай болды келгендер тоғызжанның бауыры төркіні кеніне көздері жетіп тынышталған бұл жігіттер тоғызжанның күйеуі де қайнысы демес біреуі сыпайы сызылған сар мұртты ақ сұр кілген екен екіншісі ерніне томпита асыбайын салған ала көздеу қою қасты шоқша сақалды арықша жігіт киімі орта қолды осы ауылдың қонақ күтуші ағайындарының бірі дүйсен болатын ендігі үй ішінде қайта қайта тіл қатып жатқан сол дүйсен мен молда екеуі біресе күліп біресе таңырқап япырмай тоғызжанның бауыры шықты ғой мынау ақ бұрында жеті түнде әлдегім десек өзіміздің тоғызжанның ағалары болды ғой тоғызжанның ел жұртын сағынғанын қарасаңшы ботадай боздады ғой қайран алтын бесік оң жақ десеңші іркіп шыдап жүр екен ау өзі не жаны жүрген десеңші десіп қылжақ әзілді де айтысқылары келеді алғашқы көрісу үнсіз жалын ыстық жаспен басталды абай мен тоғжан содан ары біріне бірі құр телміріп қарасқаннан басқа ұзақ уақыт сөз қатыса алмады күтуші аспашы қартаң әйел мен бір келіншек келіп ақырын сыбырмен берген бұйрықтарын естіп кетіп жатыр екі жігіт жасаулы кең үйдің ортасына топсалы дөңгелек үстелді кеп жазып қойып шамды осырақ орнатты саптама етігін тастап мәсішең отырған абайдың шынтағында үлкен құс жастықтар қымбат қалың дыраптан тіккізген ноғайша пішілген тік иық сұрмешпет абайдың омырауы ашылып көлдінің созылын құрап жатқан бойына жарасып тұр ақ көйлектің сыртынан киген қара желеткенің төсінде алтын баулы сағат көрінеді басында тымақ жоқ базар қолды тікше келген ұнамды қара қатифа тақиясы бар Абайдың, маңдайы жазық кең тымақ астында күн мен желге тимей жүргендіктен әппақ екен бірақ мұрны бет аузы аса қатты тотыққан жылтырап ісінгендей қарауытып тұр көзі көп жұлаған кісінің көзіндей еттері ісініп қызара жасаурап қалыпты Қазірде абай қатты бір дірілмен тыныс алып өксік атады күрсіну мен өксік көп жылаудың артынан бүлінген іш толқыны сияқты бірақ осымен қатар кейде денесі ерекше қатты тоңазып діріл қақтырады біразда беті дуылдап аса бір қатты қызу буынап кеткендей болады көпке шейін абай өзінің бойындағы осы өзгерісін елемей тек тоғызжанның жүзіне мүсініне әрбір қимыл көзқарасына көз алмай телміре қараумен болатын тоғызжан бұрынғысынан да сұлуланып сүйкімділігі аса түскендей жүзі ірілеп әр бітімді кесек сұлу кескінге айналып айқындала түскен бұл толған сұлу сондықтан бұрынғы кішілеу келген қырлы мұрны қазір аз көтеріле түсіп ажарлы жарастықты кескін тапқандай көздерінің аққарасы айқындап бар шарасы да ұялы салмақты бопты Құстамды салқын сұлу болған тоғышан ойма, арма мен өмірме ме әйтеуір бір табыс салған қазіргі тоғызжан жүзінде абайдың қиялынан бірде бір шақ кетпейтін елбіреп толқып лезде келіп сәтте қайтып тұратын Қызыларай жоқ үй іші бұл уақытта жапырылған әңгімеде болатын абай мен тоғызжан біріне бірі бар жанымен ықыласымен беріліп құлай ұмтылғандықтан айналадағы жұрттың сөздерін естімейді ұқпайды ербол мен шәке кейде баймағамбет те қосылып күтуші екі жігітке өздерінің екі күннен бергі сор азабын әр алуан қып жатқан аңшылықта жүріп бұл жақтан кеп шыққан оқыс келістерін айтқан еді адасқан адамның боранды күнде миы ашып бағыттан қалай айырылатынын да еселеп еселеп айтады әбілғазының бұларды адам айтыса нанғысыз зеректікпен тапқанын бір сәтте тоғжанға да тыңдатып айтысып шықты аздан соң шәй келді тоғыжан баяғы шолпысы сылдырай жүріп баяғы абай алғаш көргендегі сыпайы қозғалыстарымен күтуші келіншекке шай жасатып өзі үстел қасына отырды абайдан бастап жағалатып қою шайды ұсына бастады осы кезде басын жастықтан зорға көтерген абай екі шекесі қатты шәнші ауырғаннан көзі қарауытып барып шалқалап кетіп желкесін биік төсекке сарт еткізіп соғып алды бойын рең жиып маңдайын қолымен басып төмен қарап зор отыр дірілдеп қалтыратқан денесі кейде сәтте дуылдаған ыстық отқа шарпылғандай болады шай ішіңіз деген тоғызжан үнін тұман ішінде әрең естігендей боп бар күшін жиып бір шынаяқ шайді ішіп көріп еді шайдың ыстық суығын да айыра алмады тамсанып көргенде темір татып аузының дәмі бұзылыпты осы шәйдің үстінде абай өзінің анық науқас екенін білді бір кеседен артық іше алмай маңдайын басып үнсіз сұлқ отырып қалды бағанадан абайды бағып отырған тоғыжанның қабағына қатты кейісі ілінді үркендей боп абай суықтан ба сіз сырқатсыз ғой қиналып отырсыз ғой деді ербол да абайдың бас көтеріп тоғыжанға қараған жүзінен оның науқас екенін айырды жүзің балбырап екі көзің жасаурап іреңің қатты бұзылып отыр ғой суық өтті ау абай сенен киімді қалың жамылып тымақ киіп мына ыстық шайдан бір екі шынаяқ ішіп көніп жата қал деп мәслихат берді абай сол ақылды алғысы кеп еді бұның қабағын байқаған тоғыжан орнынан жылдам тұрып абайдың тымағын басына кигізіп күпісін иығына жауып тізесін қымтап ыстық шайды қайта құйғызды бір қасық сармайды өз қолымен салып алдына қантта қойып еді абай бір кесе шайды тағы да зорға білмеймін басым алып түсіп барады үні бойымда саутмдық жоқ сүйек сүйегім сынып сырқырайды аузымда дәм де жоқ ыстығым қатты ма деп тұрмын деп тағы да шекесін басты жүрегі айнап қобалжығандықтан бұдан ары аузына дәм ала алмады тек есім барда әлім барда айтып қалайын дегендей үйді отырған кісілерден жасыр алмай көпке ұғымсыз күрсін аралас бір арман айтады Құлай ау бұл не жаза қандай ғазап өмірлік жалғыз арман алдында қандай ғазап дейді өзінің аузынан ауыр алысын сыбырлап үзіп үзіп айтып кетеді тоғыжан бұл зар тілектің айтылу себебі өзі екенін салған жерден ұқты көзінің жасын жұртқа білдірмей өнсіз ғана сығып тастап отырды. шай жиыла бере абай жастыққа құлай түсті зорға шыдап отырғанын үйші жаңа білді басындағы тымағы мен күпсін алмастан соның сыртынан көрпе жауып қымтаған тоғыжанның қамқор қимылдарына сүйсініп абай тіл қатады аыым барым бір өсің дейді үстіне төніп қымтап жүрген тоғжанға ғашығы сыбырлап жатыр ас пысқанша абай үнсі жатты ұйқы шатасы орасындағы бір шымштырық күйден мұйы талғандай кейде ой өшіп дүние жоққа батқандай сөніп бір кетеді кей уақыт өзін ай ерім жанында көреді бір шақ үш жүрен атып пауескемен семей көшесінде келе жатқандай бір аңғарып бір уақыт қап қараңғы түнде қолына қара шолақты қондырып ап қырғыз шатындағы кіші әулиенің қия жақпар тасынан меңіреу терең қар үңгірге қарай атпен келе жатады астындағы құла жеден сүрініп кетіп бір бүркітімен өзі құздан төмен құлап ұшып бара жатқандай көрінеді абай сел етіп шошып оянып басын жұлып алып айналаны шала танып жастыққа қайта сұлық құлайды тағы бір талып барып көз дей болғанда дүние дүние емес аспаны жері тұтасқан бір қызыл жалқын теп құла түз боп созылып кетеді соның ішінде өзі ұшқан сияқты болмаса ағын толқын ішінде жүзіп келе жатқан сияқты әлденендей перідей шындай бір әлеметтер елестейді адам кескіннен бұзылған аса құбыжық бейнелі мақұлықтар көрінеді ғажайып мен бұны түршіктіргендей болады жолдас болайық жүрейік бізге ерсін деп солар қайда барса да қасына оралып еліктіре береді мен енді кетіп өзіне қымбат жағасынан енді үзіліп бара жатса ұмтылып кеп қолына тоғыжан жабысады тастама жаным ала кет деп ыстық жүзін абайдың бетіне басады Жасы менен бұның жүзін жуғандай болады абай сандырақтап күбірлеп сөйлеп кетіп тастамаймын жаным кетпеймін қасыңда боламын деп сөйлеп оянып кетеді бұның сандырақтағанын аңғарған ербол қатты кейіс айтып е апырай абай ауырып қалды ау қатты қызуы бар ғой екі күн бір түн боран не жаныңды қойсын суық ұшып кетті ме түзде жүріп бейне шегіп қалды ау деп қанжалап отыр